Жапонияның оңтүстігін жайратқан Ван Фон тайфуны енді солтүстікке бет алуда. Бұл туралы ақштың ғарыш агенттігі түсірген бейне деректерден белгілі болды. Онда жойқын дауылдың негізгі ошағы шұңқыр түрінде анық бейнеленген. Соңғы ақпаратқа сәйкес сұрапыл табиғи апаттан 7 адам қаза тауып, 35-і жараланған. Тайфунға байланысты Окинава аралындағы әуежай жұмысын уақытша тоқтатып, әуе рейстері кейінге шегерілді. Солтүстікке бет алған Ван Фон Кюсю аралын басып өтеді, ал бұл жағдай аралдағы 2 бірдей атом электр станциясының жұмысына қауіп төндіруі мүмкін, дейді билік өкілдері.